Еліміз Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бағдарламалары офисімен бірлесіп, әскери, саяси, экономикалық, экологиялық және гуманитарлық бағытта ауқымды жобаларды жүзеге асырады. Бағдарламаларды іске асыру барысында Қазақстанның мүдделері ескерілмек. Бұл туралы мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова мен офис жетекшісі Наталья Зарудная-ның кездесуінде мәлім болды. Тараптар адам құқығы, гендерлік теңдік пен этносаралық қатынас төңірегінде әңгіме өрбітті. Кездесудің қорытындысы бойынша жемісті жобалар жалғаса береді деп келісілді. Я надеюсь, что бұл уағдаластық Қазақстанның беделін арттырып қана қоймай, келешекте бірқатар түйткілдің шешілуіне сеп болмақ. Біз бірігіп аймақтардың мәселелеріне қатысты тиімді бағдарламалар әзірлеудеміз. Жақын уақытта қолға алатын қызықты жобаларымыздың бірі әйел және су деп аталады. Бұл бағдарлама арқылы Шалғай ауылдардағы су мәселесін шешуді көздеп отырмыз.